I want to apologize for my fans that I have made the promises in the first episode of Building 8-bit Computers that I will do as much detailed as possible to make these 8-bit computers. But I find out that it needs a lot of work to do every aspects and the details of the functionality of the 8-bit computers. I also have other projects and works and business to do, so I have a little spare times to do this project. So I want to say is that I will make it this 8-bit computer, but it will be in the functionality forms. I will build it and not to explain every detail of it. So if my fans and subscribing peoples is hitting 100,000 people, then I will to make up the details of this 8-bit computer. Otherwise, I think it's not need to be done because that would be a waste of time. So let's begin this episode of building a ALU. So here we want to do adding and subtracting in the computer. So it's a computing. So here we have a basic 8-bit digits that represents of the numbers in the computer. It's using is a 1 and 0 to represent numbers. So here is 4 bits of 1 and 0 to represent each of numbers from -7 to 7, +7, -7 to +7. So here the first digit is 1, second digit is 2, third digit is 4. The fourth digit is sign bit, that it's not representing any number, but it's representing of a negative or positive signals of this number. The 1 is a represent of negative, 0 is a represent of positive. So here we made a ones complement. Why do we do this? Because we want the computing functions in computers are using addings to do subtracting. So we need these mathematical methods to mimic the subtracting forms using a complement. Here, when we adding one number's complement to another number, it means it is doing subtract. So if 1 is plus with -1, that it means 1. If 1 minus 1, that means 1 plus its 1's complement. So here we can know that if it's adding a thing, adding 2 number, it is lacking 1 number behind. So we made that 2's complement. So it's 2's complement will perfectly simulate the function as subtracting with 2 numbers addings. When doing subtracting, for example, 2 subtracting 4, then is 2 plus 4's 2's complements. So that is the point. If you want further explanation of this, you can look at to a mathematics books
or learning on the material online. Here we have this driving graph of the functionality of a ALU, arithmetic logic units. In the second episode, we have built these registers. We have built A, B, and a control registers and a bus. So we need A to output and input its data on bus, and B also input and output its data on bus. We control that with A input, A output, also B input, B output. And this ALU, arithmetic logic units, it will do adding and subtracting A and B registers numbers and displacing it on the buses like that. So here is our ALU, how it works. We're using two chips, 74LS283. It is a chips that can do 4 bits of adding. So here we have two of them to do 8 bits of adding. So we want to control its outputs on bus. So here we have a enabling functionality here. So when we do a here this is red line is representative of A registers coming data, and the blue line is representative of B registers data. So when it's coming here, how do we know it's adding or not adding? When it's adding, here we're using this XOR gates. XOR gates in these chips is when it is signaling 0, it will output its numbers. So it will just doing the adding. When it was 1, and this number will be opposite. What that means is when we turn a positive number to its negative number, its complements, we just need to convert every single bit and add 1. What that means is here this 1 number, its complement is flipping all the side. They are 0 becomes 1, 0 becomes 1, 0 becomes 1, and adding 1. Here is 2. This is also how to turn positive 2 to its complement negative 2. That is means turning all the digits to its opposite. To the opposite, there will be 0, there will be 1, and adding 1, and then it will be 1. This. So we need to build this. So when we have 0 in here, so we will just normally adding 2 numbers from A register and B registers. When it is 1, then we will doing subtracting. Subtracting all digits will be converted, and this signal also going to this advancement key. So it will adding 1 here. Also, its advancement output is coming into its advancement here. So this is how it's theory in here explaining.
Here we have built the chip layouts here, and this is saying that we can make this string like that, and then cut out, and it will be like this, leftovers. Here, this is 74LS245. This 2 is 7. This is buffer that going to manage this one, and this 2 is 4 bits adder. 74LS283, and this is NOR gates, XOR gates. 74LS86. Now we have completed this ALU arithmetic logic units, and we will make some performance on this arithmetic units, and we have connected it to the A registers and B registers, A registers and B registers, and we will put one into B registers. Here we have 1 on B registers, and now we will output the B registers. We will output the ALU modules results into buses. Here in bus we also have 1. And now we will input the buses data into A registers. Here we have its functionality. It's always adding 1. This is, we can call it a success. And we can control its speed. And we can make it stop. Here it's 2 stopped. And we can test its subtract ability. And we put four plus 2, 6. We will put 6 into A registers, 6 here, and we will input 1 into A registers. B registers, input 1 into B register, and now we will make subtraction.
6 minus subtract 1 6 subtract 1 6 subtract 1 equals 4 plus 1 equals 5. That is correct. And this is adding. Now, let's put 0 into A register and 1 into B registers. And let's us play that game again. Here we have one output into buses, and let A registers include that. Now we have the computer counting as we wish. A very success. 首先，我要向我的粉丝们道歉。我在第一集的制作8比特计算机的第一集中承诺过，会把所有的细节和所有的功能，和所有的原理，进行详细的介绍。但是在制作的这个过程中，我发现，做这个工作需要很多的时间，并且我还有其他的工作，其他的项目，其他的任务要完成，所以我没有太多的这个闲余的时间来完成这一个8比特计算机，所以我会完成这个8比特的计算机，用最快的方式，但是也是需要几个月的时间，所以我就不会再对每一个细节做延伸的讲解。那么如果我的粉丝订阅数量超过10万人的话，我会对这个这个8比特计算机的详细部分和延伸部分进行充分的讲解。如果没有达到10万人的话，订阅人数没有达到10万人的话，我觉得做这个项目的话就会是浪费时间。好，那么现在我们在计算机中最重要的部分就是要做这个计算。在做计算这个功能的时候，我们是用这个2位的数字1或0来代表我们正常使用的这个10进制的这种数。那么最原始的这个2进制的表示方法一般是这样，那就是用第1位、第2位、第3位这些数字3个数字来描述8个比特的量，然后用最后一位留作信号位，1的时候代表是负数，0的时候代表的是正数。那么我们在对这种数字进行加法的时候，它会有问题；做减法的时候，它也有问题。所以如果我们用1的补集、1的补码来进行这个2进制的数的加减运算的时候，就是
对它进行加法的时候，就是两个数相加；对它自己的数进行减法的时候，比如说正数4减3这个操作的时候，那么我们就是4加上3的补集。我们在做1的补集的这种加减运算的时候，加法就是正常的加，减法就是加一个数字的补集。那么在做这个操作的时候，那总是会有一个数字的移位现象，所以我们就用了2的补集。用2的补集的这种方式，我们就可以完美的呈现正确的呈现一个数字的加减运算。那么对于这个的深刻原理想要理解的朋友，可以自行查找这个补码、反码原码的这种原理性的这种基本知识啊。好，那么在做这个计算机的设计的时候，我们在第二集讲述过，制作出了这个 A 计算器、B 计算器和 C 计算器。在这个计算器中，我们用 A 的输出这个控制部分，控制位来控制它的数据到 bus 上，或者输入数据到它自己的这个计算器中。那 B 也是使用了 B 输入和 B 输出。这个 I 是 input，O 是 output。那么我们设计的这个 ALU 就是放在它们两个的中间，就可以接受它们两个的值，然后把它们的值输出到 bus 中。那这个加减运算器是用了74LS283芯片来组成。这个74LS283芯片，它是一个4比特的加法运算芯片。那么我们用了2个来组成一个8比特的运算。这里红线代表了 A 计算器 A register，B 计算器 B register。它们两个做出的这个计算结果之后，是否会输出到这个 bus 线路上，是有一个控制开关来控制的，使能功能来控制的。那么在这里我们用了74LS86的这个芯片来做一个加减运算方式的开关。当这个的作用是 XOR gate。那么 XOR gate 当它是0的时候，这个 B 计算器的值是什么，它就会输入什么值进去。当一个数字当 A 是1的时候，它就会它的值取反。为什么要取反呢？当我们把一个正常的数字转变成它的补集的时候，2的补集的时候，2的补码的时候，那么我们就是要对一个数字，比如说2，所有值取反，然后末尾加1。比如说这个2是0010，那么它的值取反1101，然后加1加1，然后满2进1，那就变成了1110。好，所以所有值取反，当我们做减法的时候，就可以让它所有值取反，然后末尾加1，因为这里是1的时候它才会取反，那么末尾加1，它这是一个进位信号，然后它的值还会进位到上面的这个计算器，这个加法计算器。好，这就是这个ALU Arithmetic Logic Unit 这个计算器
加减计算器的这个的原理介绍。这里我们已经做好了这个计算中心的这个布局。这个就是这个面板就是像这样的完整的面板，然后把这一部分切下来，然后把它连到这上面去。然后这里是74LS 245，这是74LS 283，两个这个是控制它的输入输出的部分，就像这个一样。然后这两个是两个4比特的加法计算器，然后这两个是 XOR gate， 两个 XOR gate 来决定它是加法还是减法的部分。我们已经完成了这个 ALU 计算中心的组成，已经拼装完成。这是 A 计算器，这是 B 计算器，这是 ALU 计算模块，然后把它还和bus 线路连上了。那么现在我们在 A 计算器中输入1， A 计算器，不对，这是 B 计算器上面是 A 计算器，然后 A 计算器输入1，好，然后让 B 计算器输入0。我改变主意了，让 A 计算器输入0，让 B 计算器输入1。好，现在我们有了这一个功能，那么我们可以现在让这个计算结果输出到bus 线路上。bus 线路上已经有了它的输出，然后让 A 计算器寄存这个 bus 线路上的数据。好，它就开始计算了。我们还可以控制它的这个计算的速度。这是加法的功能，那我们可不可以检测它的减法的功能呢？那当然是可以的。那我们来做它的减法的功能的检测，先把它的速度降下来，然后把 A 计算器的输入关掉，然后把这个计算中心的输出关掉。好，我们现在想要给 A 计算器输入6，输入数字6，然后给 B 计算器输入几呢？ B 计算器输入1吧，然后6减1等于5，我们看一下它会不会显示5。那我们换个数字吧，我们可以说8减1等于多少？好，我们给 A 计算器输入8，第1位数字、第2位、第3位、第4位，第4位数字那就是1，那就是8。好， A 计算器有8， B 计算器有1，现在是8加1等于9，这
这是8位，这是第4位，这是第3位，这是第2位，这是第1位。现在是9。好，8加 A 计算器是8， B 计算器是1， 8加1等于9。对的。好，那8减1呢？看，是7。8减1是7，计算正确。好，那现在，然后我们再让它来一个，递归的计算。好，我们已经完美的、非常成功的完成了这一 ALU 模块的制作。Success. Мен алдымен көрермендерден кешірім сұрағым келеді. Өйткені бірінші қысымда мен мына 8-bit компьютерді толық барлық формасы бойынша түсіндіріп шығам. Ерекшеліктерін барлық негізгі ұсақ бөлімшелерге шейін барлығын түсіндіріп шығам деп айтқанмын. Бірақ мен осы 8-bit компьютерді жасаудың барысында байқағаным, бұл жұмысты істеу үшін өте көп уақыт кетеді екен. Ал енді менің басқа және істейтін жұмыстарым, бизнестерім, программаларым бар. Соған менің мына бос уақытым өте аз екен бұны жасайтынға. Соған мен енді бұны тез арада жасаймын, бұл 8-bit компьютерді, бірақ және де бірнеше ай уақыт кетеді екен. Сондықтан мен бұл нәзік бөлімшелерін, ерекше бөлімшелерін, мына қосымша бөлімшелерін түсіндіріп кетпейін. Құры үлкен жақтан жасау барысын ғана көрсетіп қоям. Егерде мына көрермендердің тіркелушілері, жазылу көрушілері 100 мың адамнан асса, мен осы компьютерді қайтып жасайтын әрбір жолын көрсетіп айтып кетем. Егер 100 мың адамға жетпесе, менің ойымша бұл уақытты сарп қылумен ұқсас. Сондықтан кетейік. Міне енді осы компьютерді жасаған уақытта 8-bit компьютер негізгі бөлімшесі мына есапты жүргіздіру. Есапты жүргіздірген уақытта, бұл компьютердің ішінде есапты жүргізген уақытта, мына 2 орындық санда біз мына 10 орындық санды белгілейміз. Мына 10-ға тошқанда бір сан алдыға ілгерілейді. Мына компьютерда ондай емес, компьютерда 2 санға тошқанда бір орын ілгерілейді. Неғып 2 сан дейді дегенде, бұл жерде неғып 2 болмайды деген уақытта 0-ді де 1 сан деп есап қылады. 0 1 сан, 1 сан, одан кейін 1-ді қоссаң 2 болады. Бұл 2-ге тошқаннан кейін 1 сан алдыға қаратай ілгерілейді. Ең негізгі формасында мынау да 2 орындық саннан мына алдыңғы 3 орынын мен мына 8 сипырлық санды белгілейді. Ал енді ең ақырғы мына орындық санмен бұның минус па, жоқ плюс па, соны көрсетеді. Міне қайта айтып кетсек, мынаны екілік сан дейміз, ал енді біз істетіп жүргеніміз ондық сан. Сол үшін бұл компьютердің ішінде есап істеген уақытта ондық санды қосылған уақытта оңай қосылады. Ал енді біз оны бір-бірімен
бір саннан және бір санды алып тастаған уақытта біз бұны қосумен істейміз. Бұны қайтып істететін деген уақытта бұны математикалық жолмен толықтаушы сипырды істетіп, бұның бір-біріне қосылуын істетеміз. Міне бір орындық толықтаушы деген сан не деген уақытта әрбір, мәселен, бір дегенге 0001 деп бірінші орны бірді ге уәкіл болады, соған бір болады. Ал енді бұның толықтау саны қандай деген уақытта барлық санда керісінше болғанда, керісінше орнын алған уақытта 0-ді 1-ге айландырып, 1-ді 0-ге айландырған уақытта бұл бірдің толықтау саны болады. Бір орындық толықтау саны. Ал енді бұндай сандарды біз мына оң сан мен мына теріс санды қосқан уақытта екеуінің мына шыққан саны дұрыс болмай келеді. Бұны дұрыс қылу үшін математикалық жолмен мына екі орындық толықтау санын істетеміз. Қандай деген уақытта бірді мынандай бірінші орынмен белгілейміз. Ал енді міне бірінші орын 1 болып келеді. Бұны барлық санды керіме керісі қыламыз. 0-ді 1, 1-ді 0 қыламыз. Одан кейін ең ақырғы орнына 1-ді қосамыз. Сонда мына 1 айланғаннан кейін 0 болады. Оған және 1-ді қосқан уақытта 1, 1, 1, 1 болады. Бұны айтып кеттік. Және бұны тереңдей түсінгісі келген достарымыз өздеріңіз тораптан іздеп, кітаптардан іздеп түсініп алсаңыздар болады. Мына ал енді бұның жобалау мынандай болып келеді. Біз екінші қысымда мына тіркелуші регистрді жасап болғанбыз, көрсеттік. Жасапта көрсеттік. A регистр, B регистр мен мына контрол регистрін жасап көрсеттік. Соның мына бас жолға, негізгі жолға, төк жолға шығару информацияны және кіргізу. Мына AI деген сөзі A регистрден input шығару деген сөз. Input дегені кіргізу деген сөз. Мына A регистрден output деген сөзі бұдағы информацияны басқа шығару деген сөз. Input деген сөз бастағы мына информацияны A-ға кіргізу деген сөз. Сонда мына ALU мына есеп жүргізетін мына бөлімшесі мына екі регистрдің ортасында болады. Бұл сол A регистр мен бір регистрдағы санды бір-біріне қосады, яғмаса бір-біріне бөледі. Бұны айтып кеттік. Ал енді бұның құрылмасы мынандай болады. Біз бұл жерде 74LS283 деген мына чеппен, бұл чеп 4 орындық санды есаптайтын чеп. Бұл екеуін істеткен уақытта мына 8 орындық сан болады. Біз сол осы жасаған 8-бит компьютеріміздің мына 8 санын бір-біріне қосады және алады. Бөледі бір-біріне. Сонда біз бұдағы шығарған мына сипырды, мынадағыда айтып кеткен сияқты басқа шығару, шығармау деген контрол қылатын бір құрылманы жерге түзіп кеттік. Бұны 74LS245 деген чеппен басқарылады. Ал енді мына жерде бағанақта айтып кеттік. Бір санын толықтаушы санын жасау үшін сол санды барлығын керіме керісі қыламыз. Мына XOR қақпаның ролы сондай. Мынау 0 болған уақытта барлығы
өзінің саны болып тұрады. Ал енді бұл 1 болған уақытта, мына b-дағы санның керісі болады. b 1 нөлді кіргізсе, керісінше 1 шығарады. b 1 болған уақытта керісінше 0 шығарады. Сонда біз мына жерде осыны контрол қылу арқылы 0 қылған уақытта, 0 сигнал келген уақытта бұл екі R register мен B registerді бір-біріне қосады. Ал енді бұл 1 болған уақытта R registerдан B registerді алып тастайды. Сондықтан бұл мына кірген санды алу есабын жүргізген уақытта мына жерге 1 келеді. 1 келгенде мына келген сандардың барлығын керме керісі болады. Одан кейін ең ақырғы орынға міне 1 санды қосады. Сондықтан бұл 1 санның мына толықтаушы саны болады. Сондықтан бұл екеуін бір-біріне қосқан уақытта 1 саннан 1 санды алып тастағанмен ұқсас болады. Ал міне мына жерде осы компьютердің қалай жүретін назариясын, есаптау жүруін қалай жүретін назариясын айтып кеттік. Мына жерде біз мына есабат орталығының тізіп қойдық. Ал енді мынаны қайтып жасайды деген уақытта мынадан мынандай бөлімін кесіп алып тастаймыз. Содан кейін мынандай қалады. Мына ортадағы бұл бөлімін мынамен жалғап қоямыз. Мынау әзір 74 AS 245 мынаның есаптағаннан кейінгі затын сипырын басқа шығарамыз ба, шығармаймыз ба дегенде басқаратын. Ал енді мына екеуін айтып кетсек, 74 AS 283 екеуде 4 орындық екілік санды қосуын есаптайтын чип. Міне екеуі. Одан кейін мына екеуі 74 AS 86. Бұл мына XOR gate, мынаның қосу яумаса алуын белгілейтін чип. Біз міне мына ALU есаптау орнын жасап құрастырып болдық. Мына әзір біз мынау A register, A тіркелуші, A тіркелуші, мына B register, B тіркелуші. Біз әзір екеуіне де 0 сипырды кіргіземіз. B registerда 0, A registerda 0 болды. Міне әзір біз B registerге 1 деген сипырды кіргіземіз. B registerге 1 деген сипыр кірілді. Енді біз осы ALU есаптау орталығындағы сипырды бас негізгі жолына, төк жолына жібереміз, қойып береміз. Міне негізгі төк жолында біздің мына бар сипырымыз көрінді. Ал енді біз осы негізгі төк жолдағы сипырды A register, A тіркелушіге кіргіземіз. Мінекей, енді бұл өзі автоматтық есаптайды. Әр ретте бірден қосып отырады. Сонда және біз бұның жылдамдылығын теңшегені болады. Ақырын деп ойласақ, өте ақырын ғой деп. Енді тездетейік деп міне. Бүйтіп тездейді. Ал енді біз әзір бұның қосу қабілетін көріп кеттік. Енді бұның алу қабілетін, бөлу қабілетін қайтып көреміз, қайтып тексеріп көрейік. Ондай болса, бөлу қабілетін тексеріп көрейік. A registerді сигнал алудан тоқтатамыз. Мына есаптау орталығының сигнал шығаруын тоқтатамыз. Ал енді біз мына сипырды жолға беруін, мына сымдарын бірден басқарамыз. Бірден төк жолға жалғаймыз.
Бұл әзірше өз бірден басқаратын боламыз. Артындағы жасауда біз компьютермен программа арқылы басқарған болатын қылып жасаймыз. Қол жинамыз сөйтіп жасауға. Ал енді біз әзір бұны бітірдік. Енді біз мәселенге A регистрға, A тіркелушіге қайсы санды қойсақ болады? Қазақтар 7 деген санды жақсы көреді. Біз ондай болса 7 деген санды A регистрге қояйық. 7 деген сан. Ой, мынау 8 болып кетті. 7 емес, мынау 7-ге 8 қоса 16 болып кетті. Біз бұған 7 деген санды қоюымыз керек. Жеті деген сан қата болып қалды. Мұнан жібі көп болғаннан кейін оңай шатас болып қалады. Бұл өте қалыпты. Ал енді мұнан 7 деген санды A регистрге қойдық. Міне, енді 7-ден қаншаны алып тастайық? 4 түрлігі сай дейміз. Ал енді біз сол 4 деген сандыға жету үшін біз 3-ті алып тастайық. 3-ті алып тастайық. Bir регистрға 3 деген санды қосайық. Міне, bir регистрда 3 деген сан болды. Міне екеуі әзір қосылу жағдайда. Міне 7-ге 2-ні қосса 9 болады. Міне 9 дұрыс. Ал енді біз әзір бұны 7-ден міне 7-ге 3-ті қосса мынау 1, мынау 2, 3, 3-ге 4-ті қосса 7. Мынау 1, мынау 2, 3, 7-ге 3-ті қосса 10 болу керек. Мынау әзір екінші чырағы 2-ге есап болады. 8-ге 2-ні қосса 10. Міне 7-ге 3-ті қосса 10. Дұрыс. Ал енді біз әзір 7-ден 3-ті алып тастаймыз. Міне 7-ден 3-ті алып тастаған уақытта 4 болды. Міне, мынаусы 1, мынау 2, мынау 4. 7-ден 3-ті алып тастаған уақытта 4. Жақсы сипырдар. Ал енді алдыдағы мына қосуды және бір көрсетіп кетейік. Мына есаптау орнындағы, орталығындағы сипырды баспа шығарамыз. Бастағы сипырды, негізгі ток жолдағы сипырды A регистрға кіргіземіз. Сонда бұл бұндай есаптау болып келеді. Әйбет және өте көркемді. Міне күшті ALU arithmetic logic unitті міне сәтті күшті айбатты жасап еттік.